Әр адамның өмірінде екі ағаш болады. Бірі бақыт, екіншісі қайғы. Осы екеуінің қайсысын мәпелесең, соның жемісін көресің. Кетем дегеннің жолын байлама, болашақты күтпе, ештеңені қиындатпа. Өйткені өмірде барлығы өз орнымен болады. Болған нәрсені ұстамдылықпен қабылдасаңыз, келесіде ешқашан ол сізді өзіне бағындыра алмайды. Нағыз бақыт жаныңда сырыңды бөлісіп, сені күлкіге қалдырмайтын адамның болуы. Өткеніне көп қайырлатын адамның құрдымға кетуі тез әрі анық. Өзгелерге өзіңіз жайлы көп нәрсе айтпаңыз, өйткені ашу үстінде үнсіз жүргендердің де тілі шығады. Құлақ түріп қараңыз, айналаның бәрі әсем әуен. Оны есіте алу үшін миыңыздағы артық ойлардан арылыңыз. Махаббат біреу, көшірмесі мың түрлі. Махаббат өмір сүруге деген құштарлық. Бәрінен де тек қана өзіне бағынышты адам бақытты. Адамның басына қонған бақтың тұрақты болуы жақсы мінез құлқына байланысты. Мінез бен ақыл жарасса, адамгершілік ұтады. Бақытты адамның ең алғашқы белгісі айналасындағыларға ештеңе дәлелдеуге ұмтылмауы және бәрін өзі үшін жасауы. Ішкі дүниесі тыныш адамның сыртқы әлемі де қуанышқа толады. Неғұрлым махаббат, ақыл, сұлулық және жақсылыққа құмар болсаңыз, айналаңызда осындай жақсылықтарға тола түседі. Қолыңыздағы бар нәрсеге қуана білу молшылықтың бастауы. Өмірге қуана білу күніне бірнеше рет қайталау керек болған ең дұрыс шешім. Өзіне өтірік айтпайтын адам құстай еркін, баладай бақытты. Егер де сіз айналадан тек сұлулық көре алсаңыз, онда жаныңыз таза адамсыз. Өйткені әлем айна секілді, әркім өз ойындағысын көреді. Кішігірім нәрселерге қуана біліңіз, себебі ол үлкейіп үлкен бақытқа жалғасады. Азға қанағат ете білмеген баршылықта да көңілі толмайды. Кейде өзімізді бақытсыз сезінуіміздің себебі басымыздағы бақытымызды тірлікпен алысып жүріп байқамауымызда. Бір күні бұл жалғанмен қоштасатыныңды мойындау керек. Мәңгілік көктемді армандауды қойсаңыз, жаз бен қыста бақыт сыйлайды. Жұлынған гүл сыйлануы тиіс, жазыла бастаған өлең аяқталуы, ал сүйікті әйелің бақытты болуы тиіс. Олай болмаса әлің жетпейтін нәрсені бастама. Бақыт деген жақсы денсаулық пен нашар есте сақтау қабілеті.